Пари матч және Про хоккей лигасы жеңіске қуатталған. Сарыарқа намат және екінші ойын. Бірінші кезеңде сөзсіз Сарыарқа ойыншылары басым болды. Есепті ашқан болатын Дмитрий Исмагилов, Андрей Лагунов нәтижелі пас берген Никита Клещенко. Осылайша орталықтан ойынға қосылып, өте жойқын соққы жасап бүгінгі ойында есепті ашты. Қақпашы Максим Павленко бұл соққыны қайтара алмады. Өте жойқын соққы, осылайша бүгінгі ойын алғашқы голы соғылған болатын. Бұл жерде жалпы қақпашының сондай қорғаушылардың қателігін ескерген жөн болар. Екінші соғылған шайба Артем Расулов, Денис Чапаров нәтижелі пас берді. Бұл жерде де қателік Намат ойыншылары барлығын өздері жасап алды. Яғни соғылған голдың, қайталап көрейік, соғылған голға өз септіктерін тигізген болатын Артем Расулов. Оң қапталдан ойынға қосылып гол соққан. Және бұдан кейінде жақсы эпизодтар болды. Екі команда алма-кезек шабуылдар ұйымдастырылды. Бірінші кезең сөзсіз Сарыарқаның басымдылығымен өтті. Алайда екінші кезеңде Намат ойыншылары да екпін қосты. Барынша шабуылдады. Таразы басын теңестіру үшін екінші кезең сөзсіз Намат ойыншылары үшін өте нәтижелі болды. Бұл енді Артем Микушиннің ара-тұра осылайша ойынға араласқан сәті. Және күштік әдіс қолдана білді Намат ойыншылары. Өзара қақтығысып қалған эпизодтар көп болды. Бұл енді Артем Микушиннің айласын асырған сәт. Дмитрий Макеевтің оң қапталдан шабуыл басталған болды орталықтан. Және бірінші соққыны негізінен Артем Микушин қайтарды. Алайда екіншісіне тосқауыл болмады. Тағы да бір қайталап көрейік. Бұл екінші кезеңдегі эпизодтар. Артем Микушин жақын бұрышты жауып, бірінші соққыны қайтарды. Екіншісіне тойтарыс бере алмады. Беляевтің жарақат алып қалған сәті, бірақ қайтадан қатарға қосылып үлгерді. Араға біраз уақыт салып. Бұл енді оң қапталда шайбаға талас жүргізу кезіндегі өзара дөрекілік танытқан екі команда тарапынан ойыншылар жазаланған болатын. Осындай эпизодтар ерекше есте қалды. Наматтың шабуылы екінші кезеңде екпін қосты. Содан кейін үшінші кезеңде де барынша шабуылдаған болатын. Қақпаға жасалған соққы, бұл енді артық құрамда соғылған гол. Максим Мухамедов ортадан ойынға қосылды. Барлығын Эмиль Нургалиев бастап берген болатын. Ал қақпашы Артем Микушин бұл соққыны бәлкім шайбаның бағытын бағамдай алмаған сияқты. Орталықтан қосылған Максим Мухамедов осылайша жойқын соққымен шабуылға нүкте қойды. Бұдан кейін есеп 2-2 және негізгі уақытта екі команда кім мықтыны анықтай алмады. Сол себепті қосымша уақыт белгіленген болатын. Сарыарқа ойыншылары бірден шайбаға иелік етті және алға ұмтылды. Бірінші болып шабуылдарды ұйымдастырды. Алайда қарымта шабуылдарды ептілік танытқан Намат ойыншылары бүгінгі кездесуде жеңіске жете білді. Бұл енді Лагуновтың қосымша уақыттағы жасаған шабуылы. Ал бұл жеңіс голы соғылған. Осылайша Намат ойыншылары екінші ойында жеңіске жете білді. Кеше негізгі уақытта, бүгін қосымша уақытта жеңіске жетті. Сарыарқа биылғы маусымдағы төртінші жеңілісі. Дегенмен турнирлік кестеде көш бастап келе жатыр. Және плей-офф кезеңіне жолдама алғанын көзі қарақты көрумен жақсы біледі. Бірнеше ракурстан осылайша қайталап көрдік. Ардақ ағайын, осымен бүгінгі кездесу Намат ойыншыларының жеңісімен аяқталды. Қорытынды есеп 2-3. Және статистикаға қазір көз жүгіртіп өтетін боламыз. Жалпы қақпаға жасалған соққылар 33-28, шайбаға талас 28-34. Бір рет артық құрамда гол соғылған Намат ойыншылары және айып уақыты 10-4. Аман сау болыңыздар, жаңа жыл құтты болсын.